Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы негізгі және туындысын есім. Бөлім – су тіршілік көзі. Сабағымыздың мақсаты – өз бетінші мәтіннің тақырыбын және мұғалімнің көмегімен негізгі ойды анықтаймыз. Негізгі туындысын есімді анықтаймыз. Сабағымызға қойылатын ереже талаптарын келісіп алайық. Сабақта бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз, уақытты үнемдейміз, нақты дәл жауап береміз, сабақта өзіміздің шапшаңдығымызды, тапқырлығымызды көрсетеміз, сабаққа белсене қатысып, жақсы деген баға аламыз. Ал ендеше, бағалау критерийлерін қарап алайық. Бүгінгі критерийіміз өз бетінше мәтіннің тақырыбын және мұғалімнің көмегімен негізгі ойды анықтаймыз. Негізгі туындысын есімді анықтап, ажыратамыз. Ал енді балалар, мына өлеңге назар аударайық. Мейірімді жүрекпен, ақ пейілді тілекпен амандасып алайық, бір жадырап қалайық. Ендеше ойлан, тап. Балалар, таза, мөлдір, аққыш деп нені айтамыз? Дұрыс айтасыңдар, суды айтамыз. Су не үшін қажет? Ойланып көрейікші. Дұрыс айтасындар, су тіршіліктің көзі. Сусыз тіршілік жоқ екен. Ал балалар, судың тағы қандай қасиетін білеміз? Таза, мөлдір, аққыш, түссіз. Олай болса осы сөздерді қайсысы негізгісін есімге, қайсысы туындысын есімге жататынын анықтап алайық. Жарайсыңдар, сендердің жауаптарыңда менің жауабыммен дұрыс келетініне сенімдімін. Негізгісін есім таза, мөлдір, туындысын есім аққыш, түссіз. Есіңе түсір. Балалар, сын есім дегеніміз заттың пішінін, дәмін, сапасын, түртісін, көлемін білдіреді. Оның сұрақтары қандай, қай деген сұраққа жауап береді. Сын есімдердің қарама-қарсы сын есімдер деген түрі де болады екен. Ал енді сын есімдер құрылымына қарай дара және күрделі болып бөлінеді. Дара сын есім бір ғана сын есімнен тұрады. Күрделі сын есім екі сын есімнен тіркесу арқылы жасалады екен. Мысалға алатын болса, көк дара сын есім, көгала күрделі сын есім. Міне, ұзын дара сын есім, ұзын бойлы күрделі сын есім екен. Ал енді есіңде сақта. Сын есім тұлғасына қарай негізгі және туынды болып бөлінеді. Негізгі сын есім дегеніміз түбір сөзден болған сын есімді атайды екенбіз. Ал туынды сын есім дегеніміз түбір сөзге жұрнақ жалған у арқылы жасалынады екен. Балалар, осыны естен шығармайық. Олай болса балалар, оқулықтағы тапсырмаларға назар аударайық. 71-ші бетін ашайық. Ұшақтан жылдам бұлттар. Таң ертең күн ашық, тұр еді нұр шашып. Аспанда бұлт жоқ, ендеше күдігі жоқ. Ойладым дәл бүгін, жаумайды жауын. Шықтым мен үйімнен, жидешен күйіммен. Әурелер жолда құр, алғам жоқ қол шатыр. Кенеттен аспанды бұлт торлай бастады. Шақтан жылдан ба, шаңдатып көшені басталтын өсері. Жоқ мотор қанаты, бұл бұлт қалайша тез жете алады. Балалар, өлең ескен Елубайдық екен. Балалар, өлеңдегі негізгі ой не деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Өлеңдегі негізгі ой ауа райы екен. Ал енді балалар, бағалау дескрипторына назар аударайық. Өлеңдегі суреттердің көмегімен мәнерлеп оқиды, өлеңдегі негізгі ойды анықтап, сұрақтарға жауап береді. Ал енді балалар, дәптерімізді ашып, 6-шы жаттығуды жазайық. Мақалды қатесін түзеп жаз. Сулы жер бұлақсыз болмас, таулы жер құрақсыз болмас. Осы жаттығудың ішінен сын есімдерді тауып, олардың негізгі және туынды екенін ажыратайық.
Келесі біздің тапсырмамыз, балалар. Қадам жаса. Бірнеше сөз берген, сол сөздерді негізгі және туынды сөз екенін ажыратып, екі тор көзге бөліп жазамыз. Әсерлі әңгіме, атақты кенші, тұнық су, ізгі ой, жаңа дәптер, сүтті сиыр, әдемі қыз, биік тау, шөпті жер, жүйрік ат. Осы сөздерді бөліп жазайық. Олай болса, балалар, сендердің жазған жауаптарын менің жазғаныммен тексеріп көріңдер. Жауаптарын дұрыс деп ойлаймын. Бағалау дескрипторына назар аударайық. Тыңдалған мәтін бойынша қойылған сұрақтарға жауап беріп, мәтінде жалпы не туралы айтылған түсінеді. Диалогқа қатысып, мұғалімнің көмегімен негізгі ойды анықтай алады. Өз ой қорытындысын оқулықтағы жаңа ақпаратпен салыстыра алады. Кез келген жағдайда өз көзқарасын білдіріп, ой қорыту жасай алады. Негізгі және туындысын есімді ажыратады. Ал балалар, мына берілген сөздерді сәйкестендірейік. Бірінші бағанда сын есімдер берілген, екінші бағанда жұрнақтары берілген. Сол сын есімдерді жұрнақтарымен сәйкестендірейік. Ал енді өзімізді тексеріп көрейік. Сендердің де берген жауаптарың дұрыс шығады деп ойлаймын. Ал енді балалар, кері байланыс беріп өтейік. Бүгінгі сабақта бәрін жақсы түсіндім, қызықты өтті дегендерің күлегеш смайлығын көрсетіңдер. Түсінбедім дегендер мұңайған смайлықты көрсетер. Осымен сабағымыз аяқталды, балалар. Қош, сау болыңдар.